Алматы шатқалында осымен екінші рет тілсіз жау тұтанды. Ал оқиға орнына жеткізетін жолда орнатылған бекеттерден тек арнайы техника өткізілуде. Какая разница, у меня приказ никого не пропускать. Осылайша таңертең табиғи саябаққа ағылғандарға тосқауыл қойылды. Бекет қызметкерлері бұл әрекетке әбден машықтанып алғандай, өткені шатқалда қатер ростан 3 күн бұрын өрши түскен. Қызыл жалын 18 қазан күні ымырт жабылған сәтте басталып, 20 қазан күні кешке сөндірілген болатын. Өртті өшіру кезінде мемлекеттік инспектор тілсіз жаудың құрбаны болды. Сондай-ақ төтенше жағдай салдарынан аумағы 1 гектар орманды алқап пен 5 гектар құрғақ шөп қурап қалған. Ал бүгін қайтадан тұтанған тілсіз жауды ауыздықтау үшін 4 ұшақта көкке көтерілді. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, облыстық және қалалық төтенше жағдай департаменттері бұл жүкті жұмыла көтеруде. Құзырлы орган мәліметіне сүйенсе, қос тарапты қоса есептегенде, қазір тілсіз жаумен 7 техника мен 100-ге тарта жеке құрамның қызметкері күресіп жатыр. Вертолеттер 50-ге жуық ұшу операциясын жасап, 100-ге жуық 100 тоннаға жуық су тастаған болатын. Қазіргі таңда өрттің жалпы аумағы 1 гектара орман алқабы құраса, 5 гектарын құрғақ шөптер алқабы құрап отыр. Тілсіз жаудың не себепті тұтанғандығын анықтау үшін тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Соңғы ақпаратқа қарағанда, зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Өрттің толығымен ауыздықталғаны не сөндірілмегені әлі белгісіз. Тиісті мекеменің өзі мұндай ақпараттың жоқтығын меңзеп құралақан отыр. Қайырбек Жайлыбекұлы, Тоқмолда Құсайынов, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.